Алматы облысында мүмкіндігі шектеулі балалар мен олардың ата-аналарына арналған спорттық лагер ашылды. Ол 10 жастан 17 жасқа дейінгі менталды және физикалық дамуында ауытқулары бар балалар мен жасөспірімдерге арналған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай белсенді демалыстың балаларға пайдасы зор. Ерлі зайыпты Асан мен Зәуре кенже қыздары Іңкәр дүниеге келгеннен кейін мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған сауықтыру лагерін ұйымдастыру туралы шешімге келеді. Іңкәр туа бітті сал ауруына шалдыққан. Ал елімізде ерекше қажеттілігі бар балаларға арналған жазғы спорттық лагерлер жоқтың қасы дейді атана. Біз әуелі 20 балаға арналған күндізгі лагер ұйымдастырдық. Сол кезде біз балалардың көздерінен қуаныш көрдік. Оларға осындай белсенді демалыс ұнайтынын байқадық. Сөйтіп былтыр өз қаражатымызбен, сондай-ақ ата-аналардың үлес қосуымен 4 лагер өткіздік. Сосын неге лагердің ауқымын кеңейтпеске деген ой туды. Лагер бейімде және паралимпиадалық спорт түрлерін насихаттауға бағытталған. Мұнда мүмкіндігі шектеулі балалар әлеуметтік ортаға оңай бейімделеді. Спортпен айналысуға деген ерік-жігер артады. Лагер бағдарламасы түрлі психологиялық кедергілерді жеңуге көмектеседі. Сонымен қатар ата-аналарға да мамандар жан-жақты қолдау көрсетеді. Біз спорттың 5 бағытын таңдадық. Бұл боча паралимпиадалық спорт түрі, футбол, сондай-ақ енді танылып келе жатқан спорт түрі спидбол бар. Сонымен қатар балаларға садақ атуды үйретеміз. 5 күн бойы балалар таңертеңнен кешке дейін әрі демалып, әрі спортпен айналысады. Жаңа жоба инвесторлар тарапынан қолдау тауып, ауқымы кеңейді. Тіпті бұл лагерде болған балалардың көпшілігі түрлі паралимпиада командаларына қабылданды. Кеше ғана басталған лагердің 3-ші маусымында 50 волонтер балалар мен олардың ата-аналарын спорт арқылы ортаға бейімдеуге машықтандырады. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы облысы.